Қайырлы кеш, құрметті көрермендер, Жетісу арнасының тікелей эфирінде сыралғы біз бастаймыз. Бүгінгі тақырыбымыз сүндет міндетпе деп аталады. Егер айтарларыңыз болса, хабарласыңыздар, байланыс нөміріміз әдеттегідей 4757, ал қала коды 877-82. Олай болса, бүгінгі студияның қонақтарымен таныс болыңыздар. Ескелді аудандық Жетісу ауылдық мәдениет үйінің директоры Қайрат Қазкен Мырза. Қош келдіңіз аға. Және де Иман орталық мешітінің ұстазы Табарак Қамид. Қош келдіңіз аға. Енді жалпы бүгінгі тақырымыз баланы сүндеттеу болып табылады. Жалпы аға, сүндет деген не? Тарихына тоқталып өтсек. Жалпы ислам тарихы, қарайтын болсақ, сүннеттеудің тарихы сонау Ибрахим пайғамбардан басталады. Біздің пайғамбарымыздан емес. Демек, 2000-3000 жылдық тарихы бар. Кейбір ислам ғұламалары оны Адам алейхиссаламнан бері қарай тарих басталады деп айтады. Жалпы, көп жағдайда біздің пайғамбарымыз алейхиссалам оны Ибрахим алейхиссаламның қалдырған сүннет ретінде бізге солай сүннет қып қалдырды. Сол үшін ислам шариғатында бала 3-5 жасқа келген шамасында жалпы ер адамдарға сүннетқа отыру, бұл сүннет, яғни пайғамбарымыз салламның бір біздерге үйреткен жақсы амалы болып саналады. Енді біз қазақ халқы бұл нәрсені сүннетке отыруды өте бір мұсылманшылықтың жалпы қазақилықтың бір үлкен белгісі ретінде қарастырады. Сол үшінде жаңағы әр жерде, әр қалай жаста көп жағдайда 7 жасқа келгенде сүннет деп жатады әр жерлерде. Көп жағдайда 3 жастан бастап, сол тақсандар 3-5-7 жас шамасында сүннеттеу бұл ислам шариғатындағы ер балалар үшін бір мұсылманшылықтың бір жағынан қазақилықтың деп те айтуға болады, үлкен белгісі үрдісі деп айтуға болады. Енді бұл жерде айтылатын нәрсе, қазір көп деген жағдайда бұның хикметі не деген сұрақ болуы мүмкін да. Яғни сүннеттаудың, сүннеттеу не үшін керек деген сұрақ болатын болса, ислам дінін біз білеміз, бұл тазалықтың діні. Яғни пайғамбарымыз салам сүннет деген сөздің өзі пайғамбарымыз салам істеген амалы деген нәрсені білдіреді. Яғни пайғамбарымыз салам сөзбен айтқан, ісімен көрсеткен әрбір амал біздер жасасақ оны сауап алатын амал болғандығы үшін сол өзі атауымен сүннет болып қалған бізге. Тазалық ислам діні дегенде, тазалық деген бұл бізге осы сүннеттаудың негізгі хикметі астарында жатқан нәрсе. Бұл тазалықты адамзатқа үйрету. Біз қазір дамыған қоғамда өмір сүріп жатқан жағдайда, қазір мұсылман емес елдердің өзі болса сүннеттау мәселесін үлкен бір жаңағы зерттеп оны халыққа түсіндіріп жатыр қазір. Қарайтын болсақ, 2018 жылы Австралияда үлкен ғалым кісі өзінің диссертациялық PhD докторлық жұмысында осы сүннеттаудың хикметін қарастырды да. Бұл кісі мұсылман емес, бірақ не үшін ислам әлемі осы сүннеттеуді балдарға, ұл балдарға жаңағы жасайды деген нәрсені. Сол жерде бұл ислам діні тазалыққа шақыратын дін екен деген, оның астарындағы нәрсе адамзат баласына ислам тазалықты үйрететін дін екен деген олар түсінді. Енді бұл нәрсе болмаған жағдайда біздер қазір көп нәрсені көрдік. Яғни не қандай пайдалар бар дейтін болса, былайша айтқанда жұқпалы аурулардың көбісі, ер адамда болатын әсіресе. Осы сүннеттемеудің кесірінен келіп шығады. Иә, аға, жалпы жаңағыдай пайдасына әлі тоқталамыз алдағы уақытта. Енді айтыңызшы, жалпы мұсылман баласына сүндет міндет, иә? Енді бұл жерде біз шариғаттың тілімен айтатын болсақ, міндет демейді. Біз шариғаттың тілінде бұл, былайша айтқанда, жасалуы абзалырақ болған, яғни дұрысырақ болған нәрсе. Демек, әр адам өз шешімін қабылдайды. Бұл парыз емес. Ислам шариғатында парыз емес. Бірақ ислам діні бұл нәрсені, яғни ер адамға, ер адам баласына жасалуды дұрысырақ көрген амал. Түсінікті аға. Енді Қайрат аға,
жалпы жаңа Табарак мырза айтып кетті, е? Жаңағыдай 3-5-7 жаста жаңағы баланы сүндетке отырғызады деп, е? Бірақ осы неге мысалы бір жасқан аңғайланып алынбаған? 3 жаста жаңағы ер баланың бәрі сүндетке отыру керек деген сияқты. Неге жаңағыдай әр жаста бұл баланы сүндетке отырғызу? Бір кісілер бетіп былай айтып жатады. Жаңағы 3 жаста бала жаңағы ештеңені сезбей қалады дейді. Ал 5 жаста, 7 жаста сүндетке отырғызатын болса, ол бала кәдімгідей жаңағы психологиялық шок алып қалуы мүмкін дейді. Бала психологиясына кәдімгідей сүндетке отырғызудың өзі бір қиын жаңағыдай жағдай деп айтып жатады. Сіздің ойыңызша қалай? Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен, қадірлі бүгін біздің эфирдағы қонақтарымыз бар. Енді қарап отырсаңыз, бізде 3 жас, 5 жас деп қалыптасып қалып қалды ғой негізі. Жаңа Имекеңді айтып отыр ғой. Ау, Адам алейхиссаламнан келатқан, Ибрахим алейхиссаламнан келатқан деп. Пайғамбарымыз немерелерін өмірге келген кезде сүндеттеген. Естуімше. Және де қазіргі қарап отырсаңыз, сүндеттеу дегенді біз кейде ойлаймыз, өмірге келгеннен сүндеттеп. Егер де мүмкін кездейсоқ болғанда шығар сіздерге, қазіргі Алланың қалауымен өмірге келген кезде сүндеттеліп туылып атқан балалар бар. Кәдімгідей сүндеттеліп туылып атқан балалар бар. Кішкентай кезінде енді ең алғашында шыр етіп өмірге келген кезде кіндігін кесті. Анадан бөлініп кіндігі кесілді ғой. Кіндігі кесілгенде ол бала ауруды қатты сезіне қойған жоқ меніңше. Ауруды қатты сезіне қойған жоқ. Ең абзалы сол жаңағы өзіңіз айтпақшы да, 5 жаста, 7 жаста психологиялық кішкене тұрғыдан өзі кішкене шок алып қалады деген менің ойлаймын, мені абзалы келіп жатса сол 1 жасқа толмай сол кішкентай кезінде сүндеттеп тастаған абзал шығар. Абзал болар еді. Не үшін аға? Сондықтан да жаңағы ауруды қатты біле білмейді, сезіне бермейді. Қатты жылап жататын болса, бала қандай ауырып жатқан болса, енді бәріміз бала өсіріп отырмыз ғой, Аллаға шүкір. Бала қатты ауырып тұрған жағдайда анасы егер де оны емізетін болса, мүлдем ауруын ұмытады да, анасының үстін емген кезде баланың бойына қарап отырсаңыз, күш дарыма ауруын ұмытып, біраз кішкене ұйықтап кететін балалар болады. Бір уақытша ауырып тұрған баланың өзін емізіп жіберсе, ұйықтап қалады. Мен ойлаймын, сол кішкентай кезінде анасының кеудесінде жүрген кезде баланы кішкентай кезінде сүндеттеп тастаса, ол ауырған жағдайда баласы анасы омырауын алып шынымен еміренетін болса, бала ойлаймын, ол ертеңгі таңда ол ауруын да ұмытып кетеді. Сол кішкентай кезінде кіндігін қалай тазастады, жаңағы сүндеттелген жерінде анасы жазып үлкеймей ақ, сол бала тәй-тәй баспай ақ, сол кезде жасап жүрген абзал шығар. 13 жасқа, 5 жасқа дейін біз жетелейміз. Дұрыс. Біз енді заманында 5 жасқа толмай сүндетке отырғызған жоқ қой енді. Небір өлеңдер де айтылды, 1, 2, 4, 5 деген сияқты ар жағын біліп отырсыздар ғой енді. Мұсылманға сүндет той, сүндеттеу деген міндет қой. Тезірек балам жазылсын, түкіріп-түкіріп үрлеп қой деп баяғыда аталарымыз айтып жататын осы өлеңдерді қарап отырсаңыз. Сондықтан да ол сүндет деген мұсылманға жаңа айтып отыр, ол міндет емес, ол абзалы, тазалығы, тазалық. Енді қазіргі мына қоғамды қозғап отқан қазіргі қоғамдағы үлкен талқыға түсіп отқан мәселе де осы болып тұр қазіргі заңда. Мен енді Қазақстан Республикасының осы азамат ретінде, бала тәрбиелеп отырған әке ретінде бұл заңға мен де қарсымын қарап отырсаңыз. Қазіргі енді әлеуметтік желіде өзі әзіл қалжың араласып, небір желілерге жазылып кетті ғой. Заң шықпай тұрып, құлақтарын тестіріп, әпшелерін кестіріпсаңыздар балаларыңыздың деп. Енді қарап отыратын болсаңыз, жаңағы бұл заң шығатын болса, Алла сақтасын, сіз 3 жас, 5 жаста балаңызды сүндеттеуден қағылып қаламыз. Дұрыс. Тазалығымыздан қағылып қаламыз. Ол жаңағы заңның ішіндегі тармақтарының өзі қорқынышты тармақтар қарап отырсаңыз. Оның ішінде жаңағы сіздің бесікке бөлеуіңіз, балаңыздың аяғын тұсауын кескен кезде бала жылауы, ол да бар мысалы, қарасаңыз бұның ішінде сүндеттеу де жүр. Сонда біз өзіміздің сонау тазалыққа құрылған бесігімізден айырылсақ, жаңағы қазіргі айтып атады баласын, ой балаң мұсылман болу, мен мұсылман болуын Алла сақтасын. Ол сонда 5 жасқа дейін біз баламызды мұсылман емес басқа бір діндегі біреуді асырадық па? Біз Адам алейхиссалам жаратылғаннан бері мұсылман болып тудық қой. Мұсылман болып жаратылдық. Біз мұсылманбыз. Ол тек қана жаңағы Адам алейхиссаламнан қалған, Ибрахим алейхиссаламнан қалған тек қана кішкентай ғана сүннет, тазалық деп отыр. Сондықтан да мен ойлаймын, баланы ес білмей тұрып сүндеттеп тастаған ең абзалы. Енді жаңағы мынау заң шығатын болса, бұл өте қиын болайын деп тұр бізге. Баланы өзіңіз ойлаңыз, қанша жасқа дейін сүндеттемей, балаңның ақыл есі түзелгенше, балаң өзі рұқсатын бергенше жүру керек дейді.
Мен білмейм, бұл заңды кім шығарайын деп отыр. Демек, 16 жасқа дейін күтуіміз керек болады. Айттыңыз, 16 жасқа дейін дабдардай азамат болғанша күтіп, 16 жасқа келгенде ол сүндеттей ме, сүндеттемей ме, оны бір Алла біледі. Алла сақтасын, бұл заңды кім шығарайын деп отқан, бұл заңға түбегейлі қазақтың қазір менмін деген өзінің отанына, өзінің балаларына, өзінің ұрпағына жанашетінің бәрі қарсы тұрып отыр болған. Әлеуметтік желінің қазір қақ жарып, әлеуметтік желіні ашатын болсаңыз, 70-80% бала асырап отырған. Өзі менмін деген азаматтардың барлығы осы тақырыпты қатты талқыға салып отыр. Неге? Өйткені ол өзінің ұрпағына жанашу деген болады. Ұрпағыңызға жанашуыңыз, балаң жақсы болса, ата-ананың алтын басы төрде жүреді дейді. Балаң жаман болса, ата-ананың алтын басы тірідей көрде жүреді дейді. Қараңызшы, сіздің өсірген балаларыңыз ертеңгі сіздің жағаңыздан алып тұрса, сіздің тәрбиелеген балаңыз ертеңгі күні сенің жағаңнан алып сілгілеп тұратын болса, онсыз да мына қоғам қазір ұрпақтың бәрін мынау несі батыр, қасқы ұрпаққа дайында батыр. Мынау бір күні, кешіріңіз, енді өзім басымнан өткен жағдай, магнумда жүрсем, бір 8-9 оқитын қыз, анасы екеуі сауда жасап жүр екен. Менің алдымда сауда жасап барады, сен дейді анасына, сен үйттің, сен бүйттің. Сонымен ақырын бетіне қарадымдағы, класстасың ба дедім. Жоқ, мамам дейді. Сен деп құрдасың бет дедім. Қараңызшы, сен дейтіндей анаң сенің құрдасың бет дедім. Өтіп кетті ме дейді. Сен анасы тұрып айтты, қызыма жерге қаратқаның ай деді. Қараңызшы, біз жай ғана балаңның сен деген сөзі сырт көзге қалай жаман естіледі. Бірақ оны біздің ата-ана байқамаймыз соны. Балаң, мама сен қашан келесің, папа сен қайда жүрсің деген әңгімені айтады. Сен балаңды қазірден бастап сен деп тәрбиелейтін болсаң, ертеңгіні жағыңнан алатын ұрпақ, сен мына заң қабылданбай-ақ уже қабылданып қойып жатыр да. Рахмет, енді Табарак Мырзаға қойыншы. Аға, егерде 7 жастан бала асып кетсе жаңағы сүндеттелмей, жалпы оның бір шектік жасы бар ма? Бала осынша жасқа дейін сүндеттелу керек деген. Деген, жоқ. Осы сұраққа толығымен жауап берейін. Бірінші, бұл енді жаңағы сүндеттеудің тарихында кішкене қамтысын. Пайғамбарымыз салам өзінің немерелері Хасан Хусейн дүниеге келген кезінде жаңағы 7, 14, 21 күн тақсанды алып тұрды бұл жерде де. Туылғаннан кейін жаңағы азан шақырып ат қояды құлағына. Кейін шашын алады және де сүннетке отырғызады. Жаңа ағамыз айтып отырғандай да. Ертерек. Сол аралықта солда жасап болғаннан кейін шашының салмағындай садақа шығарып, алтынның салмағындай соған мөлшерлеп. Енді ислам шариғаты жас бұл жерде бір шектеулі жас қоймайды. Өйткені Ибрахим пайғамбарға бұл жаңағы сүннеттеу Алла тарапынан 80 жасында бұйырылған деп айтады да. 80 жасында. Бірақ көп пайғамбарлар жаңағы ананың құрсағынан шыққан кезінде өзі сүннеттеліп туылып отырды. Біздің пайғамбарымыз сарамда ананың құрсағынан шыққанда өзі сүннеттеліп туылды. Сол үшін ислам шариғаты белгілі бір уақытты мына жасты белгілеп қоймайды. Бірақ мүмкіншілігінше, қазір медицина жағы дәлелдеп шықты, баланың ертерек сүннеттелу керек екендігін. Ағай, ондай болса, 3 жаста, 5 жаста сүннеттелу деген қайдан шыққан? Бұл енді 3-5 жас қазір көп жағдайда, мысалы ислам әлемінде, ислам мемлекеттері, мысалы Сауди Арабиясын, мысалы Мысыр, Түркия елдерінде, мен жалпы өзім көргенімде, олар 3-5 жаста сүннеттеп болады. Сүннеттеп болады. Біз енді өзіміз қазақ дәстүріне, тарихына қарайтын болсақ та, көбісінше 5 жаста, 7 жаста сүннеттеп уже болады. Одан ары қарай уже сүннеттеу ары қарай уақыты болмайды, жаңағы созбайды ары қарай. Сол жастарда сүннеттеліп болады бала. Ол неге дегенде, сол жаста сүннеттелу жаңағы ағамыз айтып отырғандай, бір жағынан ол жас үлкейген сайын ол нәрседен ыңғайсыздану мүмкін. Мысалы қазір мынандай. Еврейлер қорқыныш пайда болады болуы мүмкін. Бір жағынан, екінші жағынан ол психолог жағынан жаңағы ержетіп қалған балаға ол үлкен бір соққа келіп тигізуі де мүмкін да, жасты өзінің ортасында. Қазір тіпті де қиын ол нәрсе. Өйткені біздің жаңағы ағымыз айтып отырған заң қабылданған жағдайда баланы әкешесі мүлдем әкеле алмауы мүмкін. Ал егер де біз исламға қарайтын болсақ, әкенің өзі баласының алдындағы міндеттері бар. Соның бірі бала дүниеге туылғанда оған жақсы ат қою. Бірінші міндеті. Екінші міндеті оны сүннетке отырғызу. Үшінші міндеті оны үйлендіру. Иә, аға, енді жаңа айтып отыр, иә, Қайрат аға да бұл заңға жалпы қарсымыз деп айтып отырмыз. Егер де бұл заң қабылданған жағдайда, иә, бұл біздің ислам дініне қандай да бір қарсылық кері әсері бар ма?
Енді бұл жердегі шын айту керек қой. Біз зайырлы мемлекетте жасап атқаннан кейін, зайырлы, дін бөлік, саясат бөлік қарастырылатын мемлекет жасап атқаннан кейін. Бірақ біз өзіміздің затымыз азаматтық тұрғыдан мұсылман ретінде, осы елдің жасап атқан азамат ретінде жеке пікіріміз айтатын болсақ, мен әрине ойлаймын, бұл нәрсе әлі қарастырылу керек сияқты осы заң. Толығымен, толығымен жаңағы ағамыз айтқандай қарастырылып, бір шын айтқанда, әке шешеге тәрбиесінде басымдылық берілетін жағдай қарастыра керек сияқты. Неге дегенде, егер де баланың өзінің таңдауына берілетін болса, ешқандай бала келіспейді. Мысалға, 7 жастағы балаға сен сүннет үйік дейтін болса, келіспеу мүмкін мысалға. Ол түсінбейді дейсіз ғой. Түсінбейді бір жағынан. Аға, ал дәстүрімізге келгенде? Дәстүрімізге келгенде, әрине бұны қазір мысалға сүннетке отырған әрбір үйдің әкесі болған азаматтар бұл нәрсенің маңыздылығын, бұл нәрсенің керектілігін жақсы біледі. Бұның тазалық екендігін, бұның ата-бабамыздан соң келген ұлы бір шын айтқанда дәстүрлі жол екендігін жақсы біледі. Рахмет аға. Енді кезекті бейне сюжетке берейік, одан кейін сұхбатымызды жалғаймыз. Экранға назар аударыңыздар. Сүндет ислам дінінде ер баланың жыныс мүшесіндегі тері бөлшегін кесу арқылы жасалатын ғұрып. Бұл дәстүрдің тамыры тереңде жатар. Ол медицина ғылымында циркумцизия деп аталады. Сүндеттеуді ежелгі Мысыр елінде қолданған деген дерек бар. Сүндеттелген перғауын бейнесі мен ересек екі баланы сүндетке отырғызу рәсімі көрсетілген папирус суреттері Каир мұражайында сақталған. Сүндеттеу алғашқы кездері араб халқында діни наным сенім ретінде жүзеге асса, уақыт өте келе ислам дінін қабылдау үшін жасалатын дәстүр біріне айналды. Халқымызда баласы 5 жасқа толысымен сүндетке отырғызған. Десе де оның арнайы бір жасы белгіленбегенге ұқсайды. Бұрындары сүндеттелген балаға арнап, кең әрі ұзын сүндет жейде сүндет көрпе тігетін болған деседі. Кейбір аймақтарда баланың жататын төсек орнында арнайы әсірлеген. Қазақта сүндеттеуді бұған дейін молдалар атқарса, қазір көбіне медицина қызметкерлеріне жүгінеді. Қымбатты көрермен, хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Біз тікелей эфирде сұралғының бүгінгі тақырыбы сүндет міндет пе деп аталады. Хабарласыңыздар. Біз сіздерден қоңырау күтеміз. Аға, енді жаңа бір сөзіңізде сүннеттеу деп қалдыңыз, иә? Енді жалпы сүндет пе, сүннет пе осы сөздің бір ара жігін ажыратып алсақ. Бізде жалпы енді көп жағдайда біз басқа терминдерді алмай, өзіміздің қазақи болмысымызға қалыптасқан тілді сүндеттеу негізінде, сүндет. Сүндет. Yeah, сүндеттеу. Араб тілінде ол басқа сөзбен айтылады, мүлдем хитам деп айтылады. Бізде енді жалпы сүндет деген сөзбен айтылады. Бірақ біз енді оның қайдан шыққан тарихын білсек, ол сүннаттан алынып тұр, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи вассаламның істеген амалдарынан алынып тұр деп, сол жерде оның сүннет екендігін білдіру үшін ғана шариғи тілді айтамыз да, қолданамыз. Яғни пайғамбарымыз істеген амал десек те болады. Қайрат аға, енді жаңа сюжетте де көріп өттік. Жаңағы бұрын балаларды дәрігер емес, жаңағыдай молдаға апарып иә сүндеттеген. Ал жалпы қазір медицина дамыған сайын көбісі жаңағы ата-аналар балаларын жаңағы иә белі жаңағы бәрін білетін, оқыған дәрігерге апарғысы келеді. Сіздің ойыңызша қалай? Қайсысы дұрыс? Енді заманның түлкі болса тазы боп шал дейді ғой қазақ негізінде. Заман талабына байланысты ғой, қарап отырсаңыз, қазір енді арнайы сүндеттеу үшін травматология, хирургия сол дәрігерлерге жүгінеміз да. Кезінде жайлауда жүрген кезде, я болмаса қыстауда болған кезде, енді қыстың күні көп бола қойған жоқ. Менің әлі күнге есімде көктем мен күзде көбіне балалар сүндеттейтін. Көктем мен күз болатын, құс қайтқан кез, құс келген кез деп жатып жатады, сол кезде балаларға айтып жататын. Ол кезде ешқандай да қазіргідей медицинаның дамыған кезі болған жоқ. Ол кездегідей қазір екінің бірінде көлік болған жоқ, баласын сүндеттеу үшін даладан қала қалып келетін. Ол заман басқа болды. Ол керісінше жаңағы ауылдағы жалғыз балалардың дәрігерін хирург болатын болса, соны ауылға шақыртатын. Болмаса арнайы хирургтар жаңағы малшылардың балаларын сүндеттеуге шығатын. Аралап жүріп кәдімгідей ана ауылға барып бір қонып, мына үйге барып бір қонып жүріп кәдімгідей ауылда балалар сүндеттеп шығатын. Енді қазіргі таңда заман талабы солай ғой. Сен қазір балаңды қолын кесіп кететін болса, больницаға апарып жаңағы емханаға қаратпасаң, әрине қолын кесіп салуы мүмкін де баланың. Ол кезде біздің қолымызды кесіп кететін болса, топырақ себетінбіз. Топырақ себеміз, қан тоқтаса болды. Ары қарай ойнап кете береміз. Ары қарай ойнап кете береміз. Ешқандай инфекция жоқ. Ешқандай инфекция жоқ кез. Қазір енді сіз анау қазақ үйдің ішінде
көз алдыңызға елестетіңіз. Қу далада балаңыз сүндеттеп тастады. Қазір ертеңгі күні баланың жағдайы қандай болады? Оны да ата-аналар қарап отыр, қарап отырсаңыз. Сондықтан да қазіргі медицинаның дамыған заманында қазіргі болса больницаларға арнай алып кеп, мамандарға кестіріп атқан, мен ойлаймын, дұрыс. Дұрыс дейсіз. Енді қазіргі... Аға, сөзіңіз аузыңызда, кешіріңіз, сөзіңізді бөлейін, бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Тікелей эфирде сіз көрермен, тыңдап отырмыз. Алло, қайырлы кеш, сәлеметсіздер ме? Сәлеметсіз ба? Жадырап отырмын, бүгін мына қонақтарыңызға сұрақ қояйын деп едім. Жақсы, мархабат, тыңдап отырмыз. Мен бағанадан айтып отырған несің барлығына қосыламын, дұрыс айтып отырмын. Атам заманнан бері мына сұмдық қой, мынау жаңа сүндеттеу жөнінен алысқаны, одан кейін жаңағы ютубтан қарап отырмыз, анау баланы ата-анасына қарсы қою, не деген сұмдық. Бұл қартайған жасымызда сұмдықтарды естіп жатырмыз, көріп жатырмыз. Осындай жағдайдың бір қайғалталарын алып бұл заңды шығарып жатыр, мен түсінбеймін. Мұны қарап отырған жоғарыдағы биліктегілер, жаңа депутаттар не қарап отыр? Оларда немерелер жоқ па, балалар жоқ па, не деген сұмдық? Бұрынан көріп отырып кейде жылап отырамыз, шынын айтқанда бар ғой. Сондықтан да осының бәрін тыйым салса, содан кейін жоғарғы депутат гүңк деп әлгі кім Жандарбек айдақынның баласы айтқандай маңқылдаған депутаттар барып отыр, түк білмейді, мұрны қазақша сөйлей алмайды. Осындай заңды білмегендіктен осындай заң шығып отыр ма деп ойлаймын. Осының бәрін тоқтатса екен деп аналық парызымызбен соны сұрап отырмыз. Назарларыңызға рахмет. Раушан апа, сауал қоям деп едіңіз, сауал қоймайтын болған сияқты. Сауалының мәселесі сол жаңағы заңды кім шығарып жатыр деген сияқты ғой. Апамыздың айтып отырған бұл заңды кім шығарып жатыр дейді. Енді менің өзімнің осы әлеуметтік желідегілердің барлығын оқып, түйіп, жаңағы естіп отырған кезде менің өзім ой түйгенім, жалпы мен ғана емес шығар, бәрінің ойының түйіп отырғанда шығар. Мен ойлаймын, бұл бала тәрбиелемей отырған, бала тәрбиелемей отырған ата-ананың шығарып отырғаны. Не бала жоқ? Не бала болған күнде де өсіп кетті, болмаса ол қызмет қолаттағы баласының тәрбиесіне мүлдем көңіл бөлмей жатқандардың шығарып отырған сияқты бұл. Баланың тәрбиесіне деген мүлдем қарсы қою атанаға деген, бұл жаңағы айтып отырған жаңа дінге қарсы ма деп отыр ғой. Бұл жерде бар ғой, менің ойымша бұл дінді де құртайын деп отыр. Бұл заң шығатын болса, біздің ұйытқы отырған дінді ата-анаңа түфтеме деген Құранда аят бар, дұрыс қой? Түфтеме деген ата-анаға қарсы шығару, ең бірінші біздің дін, ислам діні ата-анаға қарсы сөйлемеу деп тұрады. Ата-ананың разылығы Аллах Тағаланың разылығы дейді. Ата-ананың ашуы Аллах Тағаланың ашуы. Міне қараңызшы, ата-анаға сонда бұл ең бірінші Құранға қарсы келтіріп отыр бұл жерде. Құранға қарсы. Екіншіден ата-ананың қазақтың салт дәстүрінде қартайған кезде ата-ана кімнің қолына қарайды? Баланың қолына қарайды. Бала мен ата-ананың арасында бір арасына жік түсіру. Бұл жерде тек қана жай ғана дәстүр емес бұл. Бүткіл ұлтты құртатын үлкен бір не дайындап жатыр бұл жерде. Бір ұлтты құртып жіберуге дайындық жасап жатқан сияқты. Бұл егерде заң қабылданатын болса, біз ертеңгі күні өсіріп отырған ұл қыздарымыздың ешқандай да қызығын көре алмаймыз. Қарттар үйінде қазірдің өзінде баратын болсаңыз, текелде мен барып тұрамын. Ол жерде 20-30% қазақтың өзіміздің қарапайым ақсақал мен ақжаулықты аналарымыз жүр. 30%-дай болады. Қазір 50 келет қалмаса. Егерде мына заң қабылданатын болса, 15-20 жылдан кейін біз текелді ғана қарттар үйі емес, басқа қалалардың әр қайсынан бір-бір қарттар үйін ашып, біз дайындала беруіміз керек. Өйткені сенің өсірген ұрпағың ертеңгі күні жағаңнан алатын болса, ең бірінші сүйреп отырып сені бірінші неге апарады? Қарттар үйін өткізіп тастайды. Қараңыз, балаңызға тәрбиені қайдан беруіміз керек? Баланы біз тал бесіктен бастап тәрбиелейміз, дұрыс қой? Тал бесіктен жер бесікке дейін балаңды тәрбиеледік кетті. Қарасаңыз, енді сол бесігімізге қазір көлеңке түсіп тұр. Бесігімізбен алысып жатыр, сүннетіңмен алысып жатыр, балаңның тәрбиесімен алысып жатыр. Балаңның тәрбиесі онсыз да мына әлеуметтік желі балаңды тәрбиелеп жатқан кезде, бұрын біз ата-ана емес, естеріңізде болатын болса, жас күнімізде мұғалімнен қайтып қорқушы едік. Ұстаз келатыр деген кезде біз мұғалімнен қайтып қорқушы едік. Ал қазір ата-ана емес, мұғалімің мұғалімді қорқпайды. Қазір енді ата-ананың өзіне қарсы қойды баланы. Сонда бұл заң қабылданды. Сіз жаңа айтып отырсыз, бұл заңды кім қабылдайын деп жатыр? Бұл бір этабынан өтіп кеткен заң уже. Бір этаптан өтіп кетіп отыр. Енді екінші этаптан өтетін болса, өткізгендер тақиясын аспанға лақтырып қуанатын болады. Ұлтты құрту үшін, сізбен біздің балаларымызды ертеңгі күні өзімізге қарсы қою үшін. Сондықтан да бұл заң қабылданбасын деп тілейік күндіз түні. Сол үшін жаңағы апамыздың да күйініп жатқаны сол ғой, қояйын деп жатқан сұраққа кім бұл заңды шығарып жатқан деп жатыр. Енді мен ойлаймын, бұл жерде безбүйрек аналар, безбүйрек әкелер шығарып отыр. Не бала жоқ жетегінде,
не үйінде тәрбиелен отырған бала жоқ, баласы шетелде өсіп атыр. Жақсыға. Менің ойымша сол сияқты. Рахмет, Қайрат аға. Қымбатты көрермендер, дәл қазір жарнамаға үзілейік. Жарнамадан кейін біздің арнадан ауыспаңыздар. Айтпай келген аурудың емін алыстан іздеме. Мықты денсаулықтың құпиясы ұлттық құндылықта. 40 дерттің алдын алатын жаңа саумал өнімі. Бұл неміс технологиясы мен дәстүрдің тамаша үйлесімі. Қабылдауға ыңғайлы капсула түрінде жасалған. Ол иммунитетті күшейтіп, холестеринді азайтады. Қан қысымын реттеп, инсульт пен инфарктан сақтайды. Гормоналды фонды жақсартып, буын, бауыр, асқазан ауруларының алдын алады. Құрамындағы амин қышқылдары қандағы қанттың деңгейін азайтып, оны сұйылтып айналымын реттейді. Белсіздік пен семіздіктен арылтады. Өкпенің созылмалы аурулары кезінде пайдалы. Тапсырыс бер 8-727-221-0595. Қазақстан бойынша жеткізу тегін. 221-0595. Сау мал. Дерттің шипасын дәстүрден ал. Ардақ тағайын хабарымызды одан әрі жалғастырамыз. Бүгінгі біздің тақырымыз сүндет міндет пе деп аталады, хабарласыңыздар. Аға, енді жалпы жаңа Қайрат аға қойып кеткен едім бұл сұрақта. Сіздің ойыңызша қалай, жаңағы молдаға сүндет деген дұрыс па, жоқ әлде жаңағы медицинаға жүгінген дұрыс па? Жалпы қазір көбісінше имамдар, яғни молдалар сүндеттемейді. Неге дегенде, енді аз өте. Бұрынғы жақтай жаңа ағамыз айтып отыр ғой. Ол қызметті, ол жұмысты молдалар атқарып келді. Қазақ жерінде, Қазақ даласында әрбір имам молдалар сүннеттей алды. Тәртібін білді, жасын, уақытын, яғни айтқанда, барлық, айтқанда күніне дейін мүмкін. Ал қазіргі жағдайда ол жұмысты сол салада маман болған дәрігерлер жаңаға білікті. Солар атқарады. Әр нәрсені өзінің маманы атқару керек негізінде. Енді, аға, сөзіңізді бөлейін. Телефон қабылдап алайықшы. Саламатсыз ба, көрермен? Саламатсыз ба, кеш жарық. Саламатсыз ба. Осы сүндет жайлы айтайын деп едім. Ата-бабамыздан келе жатқан бұл салты, иә, Құдаймен келісім ғой. Ол Алла Тағаланың үкімі. Ер азамат сүндеттелу керек. Ол біз не басқа ұлтқа әлде травма болады ол деп сүндетпеуіміз керекпіз. Қай кезде біздің ата-бабамыз травмалды екен деп сөйтіп сүндеттелмей қалған бар бопты. Ол масқара ғой, енді ұлтқа масқара болады. Сүндет ері азаматтар сүндеттелмесе. Біріншіден, екінші баяғы заманда молдалар сүндеттейтін, ешқандай анестезия, ештеңке жасамайтын, күл сеуіп қояды болды. Қандай-қандай батырлар өсті бізде болды. Мынандай кең байтақ жер қалдырып кетті. Сүндеттелген ер азаматтардың арқасы ғой. Ал енді сүндеттелмеген қазақ қазір ұрпақ кетсе не болмақпыз біз сонда? Қандай ұлт боламыз біз? Мен қарсымын сүндеттелмеуге. Біздікі сүндеттелу деген шарт ол. Болды. Оның ешқандай өзгеріс, ешқандай не болмау керек. Әңгіме де болмау керек ол жағынан. Біз қорғауымыз керек біз өзіміздің көзқарасымызды. Рахмет, көрермен. Алғыс білдіремін. Өте дұрыс айтып отыр. Негізі қарап отырсаң, кезінде молдалар сүндеттеген деп отыр ғой. Расымен де кезіндегі молдекеңдер сүндеттеген кезде өздерінің арнайы жаңа мен есіме түсіп отырды. Қазіргі молдалар не ап сүндеттемейді деп мен бәкілері жоқ деп айтар едім де бұл кісілердің қазір енді өйткені. Неге қазір жаңағыдай қорқа ма мүмкін? Жоқ, енді қазіргі заманына сай ғой. Енді қазір енді ол кезде медицина дегеніңіз анау ауырса аудан орталығын алып барады несіңізде ме? Қазір енді аудан орталығы емес, қалаға бірден алып береді. Аудан орталығыңызға да апармайды. Сонда да кезіндегі молдаларыңыз жаңағы бәкісін алып келіп кәдімгідей қайрап қылшылда бұл кезіндегі бәкінің өзімен шаш алды, сақал алды ғой, енді қарап отырсаңыз. Сондай мықты өткір бәкілер болды. Сол кезде жаңағы күл төгетін дейді. Қазіргі күлді төгіп көріңізші.
сіз ер азаматтың жыныс жері емес, жай ғана өзіңіздің қолыңызға төгіп көретін болсаңыз, анау қазір кескенді қазір жуымасаң, қазір экологияға байланысты. Кешіріңіз, сөзіңізді бөлейінші, бізге байланысқа шыққан көрерменіміз бар екен. Саламатсыз ба? Уағалейкум. Уағалейкум салам. Мына бір бәрімізді елеңдеткен бір тақырып болып отыр. Енді отқа қазақ таласын жалпы. Мына жерде Қайрат бауырым, рахмет деп айтамын. Бір тамаша жауап беріп отыр. Мына қазақта бір тамаша сөз бар. Ер баланың сүннеті, ата-ананың міндеті. Жасайды тек осылай Мұхаммедтің үмметі дейді. Жалпы бұрындары жаңа айтып отырсыз ғой, бұрындары молдалар сүннет деген, қазір қалай деп. Бұрын өйткені оқыған адамдар молдалар болды. Қазіргі кезде медицина саласы, дамыған медицина саласы. Жаңағы осының алдында, мен алдында бір әпкеміз тамаша бір сөз айтты, бұрын молдалар кескен еді, олардан сондай бір білгір азаматтардың шыққанын айтып отыр. Неге? Өйткені қазақ баласы бұған ата-ана немқұрайды қарамаған. Немқұрайды қарамаған. Өйткені сол... Әлгі, мысалға, ауызына түкіртіп атады кішкентай кезінде баланың. Не үшін түкіртеді? Ол түкіртетін себебі өзі бір дана, оқыған, ғалым адамдарға түкіртіп атады. Ырымдап. Ал енді... Алло. Иә, тыңдап отырмыз, Қайрат аға, Қанат аға. Тұсау кестіртіп атады. Тұсау кескенде де тура сондайғы ырымдап, жақсы адамдарға, ғалым адамдарға, көрнекті адамдарға тұсауын кестіртіп атады. Ал енді сүндеттеуші. Сүндеттеу қазір аппарат әлбетте дұрыс. Ол енді оқыған, врачтарға апарып кескізген әлбетте сүндеттеуген дұрыс. Бірақ ол кісілер қандай адамдар? Пара алып жүрген адамдар емес пе? Олар арақ ішіп жүрген адамдар емес пе? Былайша айтқанда біз кішкентай жаңағы ұлымыздың тура сол жерінен болашақты үміт етіп апарып отырмыз ғой. Былайша айтқанда біз де ырымдап апарып отырмыз. Оған да қарау керек пе, Қанат аға, сонда? Ау. Жаңағы ұлды кішкентай баланы сүндетке апаратын, сүндеттейтін адамның жаңағы мінез құлқына, я ол кісінің өмір міндетті түрде қаралу керек. Міндетті түрде ол кісілер арақ ішпей ме, өтірік айтпай ма? Өйткені сіз ойлаңызшы, денеңіздің бір шетін кесіп алып тұр ғой жаңағы адам. Ал бұрын қалай болды? Бисмилла, ұрпағы көп болсын. Батыр ұрпақтар келсін деген сияқты батасын жасап барып кескен. Ал енді қазір апарасың ғой, 5000-10000 теңгеңді бермесең кеспейді. Былай шыққанда одан келетін баланың өзін көріп жатырмыз қазір. Үйге келесің, әке деп алдыңнан шығады, 10 теңге берші, 50 теңге берші. Енді әсер етіп жатыр ғой былай шыққанда. Соғанда мән берсе екен деймін. Екіншіден мына бұған қазіргі шығып жатқан мына заң ғой, осы тақырыпты қозғап отырған. Тура жаңа Қайрат бауырым айтып отқандай, бұны бір ұрпақсыздардың шығарып отқан заңы ма деймін. Өйткені мына бала әкеге тиесілі ата-анаға. Әлбетте балаң болған соң әлгі оған ұрсасың, кейде бәлкі де қолың тиіп ұрып та жіберерсің. Әлгі енесі тепкен қолының еті ауырмайды деп жатады қазақта. Ол енді бір жерін қақыратып сындырмасаң да әлбетте біз оны ұрсып жіберіп, ұрып жіберуіміз мүмкін. Иә, рахмет Қанат аға. Аха, алғыс білдіреміз сізге хабарласып жатқаныңызға. Сау болыңыз. Иә, жаңағыдай өте дұрыс айтып отыр, иә. Демек, біздің экранның ар жағында отырған көрермендердің құлағын алтын сырға деп айтып кетуіміз керек шығар, иә. Өйткені расымен де сүндеттейтін адамның өміріне, иә, өмір жолына мән беруіміз керек. Бізге байланысқа шыққан тағы бір көрерменіміз бар екен, тыңдайық. Саламатсыз ба, көрермен? Алло. Саламатсыз ба, тыңдап отырмыз. Мені қосыңыз жаңа неге? Қосылып отырсыз, біз сізді тыңдап отырсыз, тікелей эфирдесіз. Аха, менің айтайын дегенім бүгінгі мынау жиналып отырған, ақылдасып отырған студиядағы жігіттердің, кісілердің жаңағы заңға байланысты айтылып отырған әңгімесі туралы. Шәріпхан Қажы Нұржанов Тұрғанов, Панфилов қаласы. Мына заңды шығарып отырған адамның, соған ыңғайлап жазып қорытынды жасап отырған адам не мұсылман емес, не сүндетке отырылмаған, ата-ананың тәрбиесін көрмеген, діннің екенін, семьяның екенін, ұрпақтың тәрбиесін қалай басталатынын білмейтін топастыққа кетіп отыр. Халықтың арасын іріткіге салып отыр. Яғни қазақ халқын тағы да бір тұншықтырмақшы болған ахуалы бұл. Мынаған жол беруге болмайды, қысқасы. Дініміз бар да, діліміз бар, тіліміз бар, өзіміз әрең жетіп 70 жыл бойы азғындап қайта келген кезде енді бізді апарып қайтадан баланы әкеден, семьядан ажыратып отырған адамдардың қылығы. Ол қазақылық емес, оның міндеті емес заң шығаратындай олай. Халық біледі оны, халық өзі қалай ыңғайлайды. Дінде тұрған не бар, дінді неге қуаттамайды. Алладан алып шыққан адамның
білесіздер ғой қандай екенін. Оның болашағы жоқ. Шаңырағы шайқалып, ортасына түсетін дүние ол. Сондықтан мен өтінем. Құлағы бар адам болса, еститін адам болса, мынан тоқтатсын. Жақсы аға, рахмет. Рахмет сіздерге. Алғыс сізге. Хабарласып жатқаныңызға. Жеркенттен звондап отырмын. Шарпқанады деп айтты ғой, Таңтұлпа ауданы деп отыр. Бұл кісі діндар адам өзі негізінде. Жеркентке барған кезде мынау шегесі салынған үлкен мешіт бар ғой біздегі Жеркентте. Сол жерде кездесіп, бұл кісімен әңгімелескенбіз. Өте әдемі айтты. Өте әдемі айтты. Бұл 70 жыл аңсаған ең бірінші дінімізге қайшы келіп отыр. Дінімізді құртады. Дінін құрғаннан кейін тілін құриды. Тілін құрғаннан кейін ұлтын құриды. Ұлттың ертеңін ойлап отырған жоқ бұл жерде. Бұл жерде ұлттың ешқандай ертеңін ойлап отырған жоқ. Егер де мына заң қабылданатын болса, мына бір Майқы бидің бір ауыз сөзін оқып берейін мен. Жақсы. Бұл егер де бұл заң қабылданатын болса, біздің ұрпақ ертең кім болады? Бұны Майқы би бәленше ғасыр бұрын айтып кетті ғой мысалы. Құрамалы қорғанды үйің болады, айнамалы төкпелі биің болады. Халыққа бір тиын пайдасы жоқ, ай сайын бас қосқан жиын болады. Ішіне шынтақ айналмайтын ежірей деген ұлың болады. Ақыл айтсаң ауырып қалатын бедірей деген қызың болады. Алдыңды кес-кестеп өтетін кекірей деген келінің болады, ішкенің сарысу болады, берсең ит ішпейді, бірақ адам оған құмар болады. Қиналғанда шапағаты жоқ жақының болады, ит пен мысықтай ырылдасқан еркек пен қатының болады деді. Бұны кім айтты? Біздің Майқы би айтып кетті. Міне, егер де сіздің қазіргі заңыңыз қабылданатын болса, мына Майқы бидің айтқаны тура енді 5-10 жылда алдыңнан шығады. Міне, әгі оқысаңыз балалар, шамнан шырақ жабылар. Тілегенің алдыңнан іздемей-ақ табылар дейді. Егер де мына заңды қабылдайтын болсаңыз, тура сол алдыңыздан 5-10 жылдың ішінде алдыңыздан шығып тұрады. Ол таңғалатын түгі де жоқ. Сондықтан да жаңа қанаттың айтып кеткені, әке болғаннан кейін балаң ауырсасың, ұрыспайды емессің. Бір жақсы мақал бар ғой. Итіне кет демеген, баласына тәйт демеген адамнан қорқыңдар дейді. Қараңызшы, баласына тәйт демеген бала, Құдай-ау, кім баласына тәйт демей жатыр? Кім мысалы тез балаңның ержеткенін қалайсың, бірақ ержеткенде қандай болғанын қалайсың? Итің жаман дегенде жерге келмейді дейді. Ал егер сен балаң жаман болатын болса, балаң елдің көзінше сенің жағаңнан алып тұратын болса, қандай ұрпақ тәрбиеленді? Енді басымыздан өткен бір оқиғаны айтып берейін қысқа ғана. Аға, қоңыраудан кейін айтып берсеңіз, иә. Қымбатты көрермен, байланыстасыз. Саламатсыз ба? Сіз тікелей эфирдесіз. Алхамдулла. Сізбенен? Иә. Тыңдап отырмыз. Сүндеттеу керек, және сүндет дұғасын оқу керек. Алхамдулла, сүндет дұғасын оқу керек. Сіздерді көріп, мен таңғалып отырмын. Өте тамаша жақсы бағдарлама жасап жатсыздар. Сіздерге рахмет. Бірінші, ол сүндет елу керек, және сүндет дұғасы оқылу керек. Ең бастысы. Мен айтарым осы ғана. Аха, өзіңізді таныстыра өтіңіз. Қай жақтан хабарласып отырсыз? Мен Есік қаласынан хабарласып отыр едім. Есік қаласынан есіміңіз кім? Атым Бағдат. Рахмет, Бағдат мырза хабарласқаныңызға. Сүндет делу керек, одан кейін сүндет дұғасы оқылу керек. Ал бізде қазір медицинада сүндет делу керек деп жатырмыз. Бұл жерде ешқандай дұға оқылмайтын шығар. Сонда қалай болып кетті? Жаңағы қанат бауырымыздың айтқан тура кеп тұр, қараңызшы. Қанат бауырымыздың айтқан тура кеп тұр. Оны ең алғаш кескен кезде бисмилла, дұрыс па? Бисмилласыз іс қылма дейді қазақ. Бисмилламен кесі көріп көп тұр. Біз қандай іс бастасақ та бисмилла деп бастайтын болсақ, оның артында береке болады. Бисмилласыз апарды, сарт дегіз, укол салды, екі қолын екі медицинаға ұстаттыра, укол салды, абисвальдес кесті, тарс дегіз алып тастады. Үйге келдің, жаңа айтты, бала не болды? Үйге кіріп келсең 5 теңге берші, 10 теңге берші. Ақша сұрамаған күнде де қазіргі бала кіріп келсең телефон берші дейтін болды. Иә. Қараңызшы. Не болды? Крис ағаннан басып сұраған жоқ болды. Онда не істеймін сенді? Жаңағы сүндеттеп жатқан дәрігерге мына дұғаны оқы деп айтамыз ба? Жоқ, негізі кешіріңіз. Бір жылдары есіңізде болса осы Талдықорғанда мына Нұр мешітінде, ұмытпасам Нұр мешітінде арнайы Турциядан ба бір жақтан келді. Осы лазермен сүндеттейтін аузында кәлимасы бар. Діндар адамдар келді. Осыдан ұмытпасам бір 10 жақты жыл бұрын келді ау деймін. Сол кісілер келген кезде бұлар сүндеттеді. Өз жерде деген сіз көрсеңіз, ана жерде кезекті көрсеңіз, күніне кезек қаншама бала кетті. Бірақ сол кездегі біздің, енді біреуді жаманда біреуді мақтайын деп отырған жоқпын. Сол кездегі біздің мынау денсаулық бөліміндегілер алдтағы бұларға прокуратураға арыз жазды. Бұлардікі жасап атқандар дұрыс емес. Болмайды деп, иә. Болмайды. Қайрат аға, бізге хабарласқан деп шықты. Сондықтан да біз заң бар, заңға бағынған халықпыз. Сондықтан да ол кісілерді қазір
келмейді мүлдем. Иә. Қайыртаға рахмет. Бізге байланысқа шыққан тағы бір көрерменіміз бар екен. Тыңдап отырмыз көрермен. Байланыстасыз. Ассалаумағалейкум. Уалейкум ассалам. Кеш жарық. Кеш жарық. Мына сұралғы бағдарламасы өте керемет бағдарлама екен. Тыңдап отырмыз. Мынау сүндеттейлі болып жатыр. Жалпы біздің мұсылман дінімізде сүндет деген жаңағы туған балаға азан шақырып ат қою деген бәрі бұл шариғатта бар нәрсе. Бұған дұға оқылу керек. Ал дұға оқылмайынша ол сүндет халал болмайды. Заңды түрде дұға оқылу керек. Жаңағы азан шақырып ат қойғанда да жаңағы сүндеттелгенде де. Аға, енді өзіңізге бір сауал қойсам. Қазіргі кезде енді молдаға барып сүндеттейтін адамдар жоқ десек болады, иә? Медицинаға жаңағы білікті хирургке апарады. Ол кісілер ешқандай да дұға оқымайды. Сонда не істейміз енді? Енді оны қазір молдалар айта жатар, бірақ негізі бір молда ертіп бару керек пе, сонда өз дұғасын оқылу керек. Сосын мына неке қию мәселесі тағы да. Некені осы күні біз де әкіметке барып неке куәлігін ала салып жатырмыз. Негізі неке де заңды түрде молданың алдында дұға оқылу керек. Иә, дұға оқылу керек бастысы. Иә, түсіндік аға. Аға, сізден сұрайық. Негізі бұл кісілердің айтып атқаны өте орынды. Жаңа ағамыз айтып өтті ғой, мешітте сондай әр жылдары осы мешітте сүннеттеу үрдісі болып тұрады. Кейбір үлкен қалаларда. Ол жерде көбісіне жаңағы ағамыз айтып отырған Түркиядан келеді. Кей жерде өзіміздің еліміздегі намаз оқитын жаңағы врач жігіттер, мысалы дәрігер жігіттер мешітке сондай мүмкіншілік тауып сүннет жасайтын кезде болады. Мен енді бірақ жаңағы айтып отқандай өкінішке орай имамдарымыз жоқ қазіргі таңда сүннетке тұрғызатын. Болуы мүмкін, өте аз. Ауылды жерлерде жаңағы үлкен аталарымыздың көзін көрген ағаларымыз болмаса, сұраныс та жоқ шығар, иә? Ата-аналар өйткені қорқады қазір. Бір жағынан бұл жердегі нәрсе сұраныс жоқ оған. Сұраныс жоқ. Екінші жағынан көбісі баласы жаңағы сүннетті жетінші жасқа келгенде бірден өз дәрігерге алып барады. Немесе алып келеді үйге. Солай сүннеттейді. Және көп жағдайда біздер енді байқайтынымыз дәрігерлер сүннетке тұрғызғаннан кейін олар лазермен жасайды бұл нәрсені. Енді мен өзім жалпы байқаған нәрсе, лазермен сүннеттегеннен қарағанда бұрынғы жаңағы аталарымыздың сүннеттеу тәсілі дұрысырақ сол екен. Шариғат бойынша да, бәкімен кесуің дұрысырақ екен. Ол лазермен қарағанда сол дұрысырақ екен. Бір жағынан айтқан, екінші бұл жердегі нәрсе, жаңағы бұл кісілердің бәрі айтып отырған дұға жасаса деп отырған нәрсе, жаңағы ауруханаға молданы алып дұға жасатып одан кейін дәрігерге сүндеттесек бола ма? Олай да болады. Аға, енді осы орайда жаңағы бізде медицина жаңағы статистика туралы бір бейне сюжетке кезек берейік, одан кейін жалғастырамыз. Экранға назар аударыңыздар. Медицина ғылымында сүндетке отырғызу циркумцизия деп аталады. Аталмыш рәсім біздің арамызға дейінгі 2500 жылдары ежелгі Мысыр елінде кең қолданылған екен. Бүгінде бұл салт әлем ғалымдары мен зерттеушілерінің үлкен қызығушылығын тудырып отыр. Сүндеттелмеген ер адамдардың қатерлі ісік пен жұқпалы ауруларға шалдығу қаупі төмен екендігі дәлелденген. Тіпті спидке шалдыққан ер адамдардың көпшілігі сүндеттелмегендер екендігі де анықталып отыр. Сүндетке отырғызу тек мұсылмандық жол емес. Медицина мамандары бұл рәсімнің ер адамның денсаулығы, болашақ ұрпағының саулығы үшін маңызды екендігін айтады. Сүндетке отырғызуға медицина араласқалы салттың атқарылуында алға басулар байқалған. Бір кездері қолы жеңіл молдаларға жүктелген міндетпен қазір тәжірибелі хирургтер айналысатын болған. Халық үшін бүгінде тіпті лазермен сүндеттеу де таңсық емес. Тақсанды кие тұтатын халқымызда баланы 2 және 5 одан асып кетсе 7 жасқа толтырып барып сүндетке отырғызу қалыптасқан. Ал медициналық тұрғыда баланың жасына мән берілмейді, тек оны неғұрлым ерте сүндеттеуге көп көңіл бөледі. Ардақ тағайын, біз хабарымызды жалғастырамыз. Құрметті қонақтар, біздің хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар қалды. Қысқа да нұсқа, қорытындыласақ. Жаңағы медицина жайында бір ауыз.
медицинадағылардың барлығы бірдей деп бәріне топырақ жағамаймыз, бәріне күйе шашқым келмейді. Өйткені мен өзім ота жасатқан кезде медицинадан бірінші келіп скальпер алған кезде бисмилла деп бастаған азаматтар болатын. Біздің травматология. Ондайлар бисмилла. Ондайлар да бар. Қазіргі олардың бәріне дұға жаттатып керек емес, менің ойымша. Оның бәрі дұға жаттамас екі талай. Ең бірінші оларға ескерту ғана, сүндеттеп жүргендер бисмилла деп бастайтын болса, соның өзі де әзірге жетіп атырмады деп ойлаймын. Ал жаңағы имамды қасына апарып дұға оқытсақ. Енді қай баланы сүндеттеген кезде имам жетелеп жүреді, ойлаңызшы. Ол үшін онда бір штат ашу керек тағы. Хирургияға, травматологияға екеуіне бір имам отырғызып қояйық. Мына перзент қанада баласына азан шақыруға бір жылдары жасалынды ғой, қазір тоқтап қалды, тура сол сияқты. Аға, қысқадан нұсқа айтсаңыз, бізде уже уақыт. Ислам шариғаты қандай бір амалды адамзатқа жүктеп отқан болса, ол амалдың соңында тек қана бізге келетін жақсылықтар өте көп. Жаңа біз осы бүгінгі қозғап отқан сүннеттеу, біз жалпы мұсылман емес, мұсылман емес әлемнің өзі, қазір мысалға көп деген мұсылман еместердің өзі сүннетке отырып жатқан кезінде, біздер мұсылман болып тұрып сүннеттеуді керек па керек емес пе деп талқылағанша, сол нәрсені жаңа жүйелі өзінің жасында орындауды мен ойлаймын, жақсы бір үрдіске сол сатымыздан жаңылмаған дұрыс. Рахмет, бүгін келгендеріңізге алғыс білдіреміз сіздерге. Қымбатты көрермендер, осымен біздің хабар өз мәресіне жетті. Мен өздеріңізбен ертеңге дейін қоштасамын. Аман саулықта жүздескенше. Спасибо.